Республика күні Орал қаласында да түрлі мазмұнды шаралармен айшықталды. Мемлекеттік және қоғамдық қызметтегі ерен еңбегімен елдің әлеуметтік-экономикалық дамуына қосқан үлесі үшін президент жарлығымен марапатталған бір топ азаматқа облыс әкімдігінің үлкен залында наградалар табысталды. Атамекен өнер ордасына жиналған өңір жұртшылығын облыс әкімі Нариман Төреғалиев құттықтап, айтулы күннің тарихтағы орнына тоқталды. Биылғы республика күнін батыс қазақстандықтар жарқын жетістіктермен қарсылауда. Көктемгі су тасқынының зардабы толық жойылып, 3000-дай отбасы қоныс тойын тойлады. Ондаған мектеп, емхана бой көтеріп, 100-ден шақырым жолдар мен коммуналдық желілер жаңғыртылды. Осының бәрі жайық жұртшылығының еселі еңбегінің арқасы деген облыс әкімі қажырлы қызметімен танылған бір топ азаматты мемлекет басшысы атынан құттықтап, наградаларды табыстады. Әрине қуанышты жағдай. Бұл жалғыз менің емес, бүкіл Хадиша театрының абыройы деп ойлаймын. Болашақта да еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Мейрам көп, алайда астын сызып атап өтетін ұлттық мейрамымыз, мерекеміз республика күні. Неге? Өйткені егемендігін ала алмай, өзінің отанынан пана таба алмай жүрген елдердің қасында біздің Қазақстан әлде қайда бақытты, күш басында келе жатқан қуатты ел, сондықтан мереке құтты болсын. Республика күні бірлігімізді бекемдеп, елдігімізді нығайтар күні атамекен өнер ордасында өткен салтанатты шарада аймақ басшысы мейрамның мән маңызына тоқталды. Бұл күні Қазақстанның егемендігі туралы декларация қабылданды. Бұл егемен ел болудан саған ата баба арманы ақиқатқа айналған қазақ елінің тарихи шежіресінде орны бөлек ұлы мереке. Кеше мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев бұл азаттықтың алтын қазығын қаққан күн екенін атап өтті. Республика күні аудан ауылдарда да түрлі мерекелік шаралармен айшықталды. Орал қаласынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Ербол Меңдіғалиев, Эльдар Аюпов, 24 кезет.